Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Республика тұрғындарын әбігерге салған қытымыр аяз қашанға дейін жалғасуы мүмкін? Синоптиктердің болжамы қандай? Бүгінгі хабарымызда толығырақ. Теміртау қаласының балабақшалары санитарлық талаптарға сай емес жағдайда қызмет етіп келген. Мамандардың салғырттығы ма, әлде бақылаудың жоқтығы ма? Қала әкімдігінде әкіммен бір күн деген атпен акция өтті. Акцияның ерекшелігі туралы сәлден кейін. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Елімізде бір апта бұрын басталған қытымыр аяз әлі екі күнге жалғасуы мүмкін. Синоптиктердің болжамы осындай. Қаһарына ерте мінген қыс біраз өңірдің халқын абдыратты. Мектептерді айтпағанда колледждерде жаппай сабақ тоқтатылып, республикалық маңызы бар жолдар да жабылып жатыр. Қарағандыдағы мектептердің қаңырап тұрғанына бір жарым апта болды. Мұндағы ауа температурасы -34 градусқа дейін төмендеп, бірінші мен тоғызыншы сынып аралығында оқушылар еріксіз демалысқа жіберілген. Үскірік аяздың кесірінен сабақтың тоқтатылғаны есесіне мұғалімдерді алаңдатып отыр. Балалар оқу бағдарламасынан қалып қоймасын деп ұстаздар тапсырмаларды әлеуметтік желілер арқылы беруге көшкен. Мұғалімдер Билимленд сайтына шығып, балаларға дистанционды түрде қашықтықтан тапсырма беріп жатырмыз. Так, енді 5 күннен аса біз күнтізбелік жоспарларымызға өзгерістер енгізіп, бұл тақырыптарды мұғалімдер қосып-қосып өткіземіз. Үскірік аяздан бірқатар маңызды жолдар да жабылып жатыр. Төтеншеліктер халықтың қауіпсіздігі үшін, көлік апаттардың алдын алу үшін мұндай әрекетке баруға мәжбүрміз дейді. Сүйектен өтер суықтың беті қайтады. Дегенмен бір айдан кейін аяз күшейетін сыңайлы. Сондықтан да адамдарға алыс жолдан аяқ тарта тұруға абзал. Қарағандыдағы Теміртау қаласының 18 балабақшасы бүлдіршіндерге тамақты сынған ыдыс-аяқпен берген. Ол аздай мектепке дейінгі мекемелердегі қоқыс жәшіктерде өте сирек тазартылып отырған. Тексеріс жүргізген СС мамандары санитарлық нормаларға сай келмейтін заң бұзушылықтарды анықталған балабақшаларға қатаң ескерту жасап, айыппұл төлеуге міндеттеді. Бірінші жарты жылдықта тексеріс жүргізген олар олқылықтарды түзеуге 3 күн уақыт беріпті. Бүгінде тапсырмалар орындалып, балабақшалар жұмыстарын жалғастырып келеді. Ал салақтылығы анықталған мектепке дейінгі мекемелерге салынған айыппұлдың көлемі 1 миллионға жуық екен. Жауапты орган өкілдері Теміртау қаласында барлығы 22 балабақша, оның ішінде біреуі жекеменшікте, қалғаны мемлекеттің қарамағында екенін айтады. Биыл бірде бір көлік қар құрсауында қалмайды. Өткен жылдан сабақ алған коммуналдық қызметтер мен қар тазалаушы мекемелер биылғы қысқа сақадай сай дайын. Бұл туралы облыстық әкімдікте өткен жиында Абайділда Санаубаров мәлімдеді. Аймақтық жолаушылар тасымалы және көлік жолдары басқармасы басшысының айтуынша, барлық жауапты мекемелер аталмыш мәселеге күш жұмылдыруда дейді. Қар тазалаушы 14 мекеме 138 бірлікті техника Сарыарқаның қарлы боранына төтеп беруге дайын дейді Абайділда Санаубаров. Жалпы Қарағанды аймағында облыстық маңыздағы 3549 шақырым жол бар. Оның 240 шақырымы қауіпті деп саналады. Себебі қар жауып, боран соқса жолдың жабылуы былай тұрсын, ағылпаға көміліп көрінбей қалады екен. Шартарапқа созылып жатқан күре жолдардың бойында 125 көпір және 4000-ға жуық су өткізуші құбырлар бар. Оған қоса 19 жылыту пункттері құбылмалы ауа райына сай жабдықталған. Жолдың қауіпсіздік мақсатында жол жиегіне уақытша арнайы белгілер орнатылды. Сондай ақ жанар жағармай мен дизельді отын қоры да дайын. Жолдың тайғақ бөлігіне тұз бен құм себілді. Бүгінгі таңда жолдың ең қауіпті жерлеріне тұз аралас құм себілуде және алыс аудандарға қатынайтын жолдардың бойында тұз бен құм аралас үйінділер де бар. Оқыс оқиға орын алған жағдайда өңірдегі барлық қызметтің алдын ала бекітіліп, келісілген жедел іс-шаралар жоспары толығымен жүзеге асуға дайын. Тіпті биылғы жылы бірде бір көлік жолда қалмайтын болады деп сендірді шенеуніктер. Біріншіден ақпарат алу мен жылдам іс-әрекетке көшу, екіншіден осының барлығын бір-бірімен тығыз байланыстырып, шешім қабылдай білу бізге ең қажетті нәрсе.
Өңір басшысы қысты күндері құбылмалы ауа райында әсіресе алыс ауылдар мен аудан басшыларына елді мекендер аралығындағы қатынас жолдардың үнемі дер уақытында тазаланып отыруларын тапсырды. Одан бөлек Нұрмұхамет Әбдібеков арқаның сақылдаған сары аязы мен қарлы боранын елемей жол жүріп кететін жолаушылар мен тұрғындарға ауа райы және жолдың қауіпті бөлігі туралы дұрыс ақпарат беруге назар аударуларын баса айтты. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінде әкім болу оңай ма, әлде қиын ба? Шаһар басшысы нені жақсы білуі қажет? Қала әкімдігінде әкіммен бір күн атты акция өтті. Онда қала әкімі Нұрлан Әбікіровтің орнына бір күнге Юрий Михуля отырды. Бір қызығы, жас әкім алғашқы қабылдауына шағымданушы ретінде Нұрлан Ерікбайұлын қабылдады. 16 жастағы студент өзін-өзі басқару апталығында жеңімпаз атанған. Қала басшысы Нұрлан Әубәкіріп өз орындығын бір күнге қарапайым студентке босатып берді. Юрий Михуля Қарағанды коммерциялық колледжінің студенті. Ол орыс тілімен қатар қазақ тілінде жақсы меңгерген. Тіптен қобызда ойнай алады. Жас азамат өзін-өзі басқару апталығында жеңімпаз болып, қала әкімінің бір күндік қызметін атқаруға жолдама алған. Шаһар басшысы орнын студентке босатып беріп, өзі шағымданушы ретінде арызын жеткізді. Вот я стою такого-то года на очереди на квартиру. Дайте квартиру. Жас әкімнің қабылдауына Нұрлан Ерікбайұлы өзі мемлекет қаржысына үй салып беруін сұраған қала азаматы ретінде қабылданды. Ал студент әкім шағымданушы Әубәкіріпке кезекке тұрып сол кезекті тосуға кеңес берді. Ол күні бойы Нұрлан Ерікбайұлымен бірге болып мемлекеттік басқару қызметін үйренді. И мой совет тебе, в принципе, менің саған кеңесім, әкім жауапкершілікті қатан сезінуі қажет және еңбекті жақсы көруі қажет. Сонымен қатар өзі басқарып отырған шаһардың бар сала бойынша тыныс-тіршілігін жақсы білуі тиіс. Соған үйрену керек. Нұрлан Әубәкіріп алғашында жас азаматқа әкімнің бар қызметін нені білу қажеттігін, шағымданушының арызын шешу мәселелерін түсіндіріп берді. Оның айтуынша, өзін-өзі басқару акциясы белсенді жастар мен қала әкімдігінің имиджін қалыптастыруға жағдай жасайды. Это даёт возможность и для детей. Бұл акция жастардың өзін тануына, көшбасшы болып, сараптама жасай білуіне үйретеді. Мемлекеттік қызметтің не екенін, өзінің туған қаласына не бере алатынын түсінеді. Қала әкімдігіндегі акцияда Михуля Нұрлан Ерікбайұлына көшелер тазалауға тапсырма берді. Шара соңында Юрий әкімнің мойнында қанша үлкен жүк тұрғанын атап өтті. Болашақта ол мемлекеттік қызметкер ретінде білім алып, елімізге қызмет атқармақ. Әкіммен бір күн болса да жұмыс істегеніме өте қуаныштымын. Керемет деген сезімдер алдым. Маған өте ұнады. Жалпы болашақта өзімде мемлекеттік қызметкер болғым келеді. Жақын арада сараптамалық стажирбеден өткен мемлекеттік жас қызметкерлер мектебінің үш оқушысы қала әкімі орынбасарының қызметін атқару жоспарлауда. Бұл жастар өзінің қаласы жайында терең меңгеріп, елімізге қызмет жасауды үйренбек. Жаңабек Нарф, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде, Қарағандыда полицейлер жол көлік оқиғасында зардап шеккендер үшін 8 литрден астам қан тапсырды. Республикалық акция аясында өтіп жатқан шараға 60-тан астам тәртіп сақшылары қатысқан. Олардың 24-і донорлар болып табылады. Аталмыш шара жыл сайын қараша айының 3-ші жексенбісінде аталып өтілетін бүкіл әлемдік жол көлік апатының құрбандарын еске алу күні қарсаңында ұйымдастырылды. Бұл игі шара жол көлік апаттарынан зардап шеккендерге жасалған қайырымдылық көмек. Жол патрульдік полициясының тәртіп сақшылары жолдағы қозғалыстың жіті бақылаушысы болғандықтан апаттың кез келген жағдайда орын алатынын, оның қаншалықты зардабы мен залалы бар екендігін күнделікті қызметтерінен ақ біледі. Статистика мәліметтеріне сүйенсек, жыл сайын елімізде жол көлік оқиғасы салдарынан 3000-ға жуық адам қаза тауып, 26000-ға жуық жан түрлі жарақат алады екен. Ал біздің аймағымызда соңғы 10 айдың ішінде 632 жол көлік оқиғасы тіркелген. 775 адамның денсаулығына зиян келсе, 113 адам оқиға салдарынан көз жұмған. Біз жергілікті полиция қызметінің полк патрульдік полициясының қызметкерлері үнемі осындай акция өткізіп тұрамыз. Ана жол апатынан зардап шеккен адамдарға қан тапсырып, және де басқа да ауруға душар болған адамдарға көмек ретінде осылай қан тапсырғанды дұрыс деп есептейміз. Қазақстанның әр азаматы жаңағы жол апатынан зардап шеккен ауруға шалдыққан адамдарға бәріне қан тапсырып жәрдем етсе ол дұрыс деп ойлаймыз. Донор болу өзгеге өмір сыйлаумен шектелмейді. Әр қан тапсырған сайын адам ағзасы жаңарып, қан айналатын органдардың жұмысы жақсарады. Донор болған адамға заңға сай 2 күн демалыс беріледі. Бұдан бөлек тегін медициналық тексерістен өтуге мүмкіндік алады. Қазір
Бүгінгі таңда облыста қан тапшылығы мәселесі жоқ. Тек сирек кездесетін бірінші және төртінші теріс топтағы қан өткізушілердің аздығы ғана алаңдатады екен. Меруерт Балгиева, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жол қауіпсіздік ережесі республикалық акция апталығы шаһарымызда да өтті. Жыл сайын аталмыш шаралар жол көлік оқиғасы құрбандарын еске алу аясында ұйымдастырылып тұрады. Осы жолғы жарысты жергілікті полиция қызметкерлері спорт көліктерінің үстінде өткізуді жөн санапты. Авторалия атты акция андеграунд картинг клубында ұйымдастырылды. Бұл жолы барлығы шынайы түрде өтті. Бағдаршам жасыл түсі жанғанда қыз келіншектер көліктерін оталдырды, сөйтіп сайыс басталды. Басты кейіпкерлер ретінде жүргізуші әйелдер болды. Олардың арасында бақ, жергілікті полиция қызметкерлері мен кәсіпкер әйелдер қауымдастығының мүшелері де бар. Жоғары жылдамдықты жарысқа қатысып, жүргізушілік біліктілігін сынағандардың бірі Алия Садырбаева. Шараға жоғары жылдамдықты жақсы көретін барлығы 7 үміткер қатысты. Ауыр айын қолайсыздығына қарамастан қатысушылар берілген тапсырманы ойдағыдай орындап шықты. Тәжірибелі нұсқаушын қадағалауымен жарыс жоғары деңгейде өтті. Мақсаты, яғни жылдамдықты маневрлі көлікті жүргізу болып табылды. Сайысқа қатысушылар, яғни өздерінің көлікті басқару деңгейін көрсетті. Жылдамдықта жүру, маневрмен жүру. Жарыстың қорытындысы бойынша сайыс талабын орындаған жеңімпаздар мен жүлдегерлерге дипломдар мен бағалы сыйлықтар табысталды. Ұйымдастырушылардың сөзінше аталмыш шараларды болашақта көптеп өткізу жоспарланып отыр. Айнұр Бекжанқызы, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстанның қаржы нарығында 10 жыл қызмет еткен және іргетасы қаланғанына 175 жыл болған ресейлік Жинақ банкі Кеншілер астанасының тұрғындары үшін акция өткізді. Аталмыш банктің қаламыздағы бөлімшесі ұйымдастырған акция жұртшылық арасында сауалнама түрінде жүргізілді. Онда кинотеатрға билеттер мен басқа да құнды сыйлықтар ойнатылды. Аталмыш шараға біздің түсіру тобымыз да барып қайтқан еді. Еліміздің қаржы әлемінде 10 жылды артқа тастаған Жинақ банкі өзінің мерейтойын ерекше өткізді. Сән салтанатты ойын-сауықтың орнына банк қызметкерлері жұртшылық арасында сауалнама ұйымдастырған. Сұрақтар көпшілікке танымал кино саласынан қойылды. Кез келген адам сұраққа жауап беріп сыйлық алды. Мұндай шара республика бойынша әртүрлі сауда үйлерінде 3 күн бойы өткізілуде. Минск, правильно, пожалуйста, можно билеты на двоих, кинотеатр Кинопленс. Девочки. Айта кету керек, ұйымдастырушылардың қойған сауалына жауап беруге ниет білдіргендердің қарасы қалың болды. Кинотеатрларға 2 адамға арналған 175 билет пен арнайы кофе саптаяқтары және басқа да сыйлықтар ойнатылды. Астанадан келген қонақ Әлібек Әбу сауалнамаға кездесу қатысып, жолы болып кинотеатрға 2 билет ұтып алды. Пребывание в Караганде. Біз Қарағандыға аяқ астынан келдік. Барлығы да ойламаған жерден болды. Негізі біз Алжир сериалының жалғасын түсіруге келгенбіз. Жинақ банкіне үлкен алғысымды білдіремін. Биыл Жинақ банкіне 175 жыл толады. Іргетасы қаланған сәттен бастап бүгінгі күнге дейін әлемнің 20 елінде өз бөлімшелері бар. Әртүрлі сатыдағы 135 миллион клиент пен Европа, Түркия және тәуелсіз мемлекеттер достастығындағы 4 миллионға жуық компанияға қызмет көрсетеді. Одан бөлек банк еліміздің қаржы нарығында жұмыс істеп келе жатқан 10 жылдың ішінде айтарлықтай жетістіктерге қол жеткізген. Банктің Қарағанды қаласындағы филиалы орталық Қазақстандағы ең алғашқы бөлімше. Бүгінде аймақ бойынша 6 бөлім жұмыс істейді. Қос мерейтойдың тұспа-тұс келуіне орай банк қызметкерлері қала тұрғындарына нағыз мереке сыйлады. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалықтарымен жалғастырайық. Жоғарғы хоккей лигасында өнер көрсететін қазақстандық командалардың өзара кездесуінде өскемендік Торпедо қарағандылық Сарыарқа клубын 3-2 есебімен ұтты. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Ойын есебін айдын иелері ашты. Екінші кезең алғашқы минутында қарсылас команданың шабуылшысы Александр Шин шайбаны қақпаға кіргізсе, сарықалақтардан Дмитрий Орлов есепті теңестіреді. Кездесудің соңғы 20 минутында Даниил Ердаков таблодағы көрсеткішті 1-2 дейін еселей түсіреді. Ал кездесудің үшінші кезеңі қарағандылықтар үшін сәтсіз болды. Сарыарқа құрамасы мүшелері Жилинеровский мен Смолениновтың жіберген өрескел қателіктер кесірінен Торпедо командасы 3-2 есебімен алға шығады. Жеңісті шайбаны салған қарсылас команданың ойыншылары Белухи мен Жайлауов болатын.
Екі кездесуді жақсы өткіздік, бірақ ойыншылар жіберген өрескел қателіктерінен жеңіліс таптық. Қарсыластарды жеңісімен құттықтаймыз және Қарағандыда күтетін боламыз. Торпедо құрамасының бас жаттықтырушысы Алексей Ждахиннің сөзінше, үшінші кезеңде өскемендік команда бар күш-жігерін салған көрінеді. Ойын барысы қызықты өтті. Екінші кезең қарсылас команданың еншісінде болды. Себебі біздің команда құрамында ойыншылар саны аз болды. Ал үшінші кездесуде Торпедо ойыншылары ойынға барынша беріліп кірісті. Сөйтіп жеңіске жетті. Оларды жеңістерімен құттықтаймын. Жарайсыңдар. Қазақстандық дерби аясында бұл алғашқы кездесу болатын. Енді 24 қараша күні өскемендік Торпедоны қарағандылық команда өз айдынында қабылдайтын болады. Ойын Қарағанды арена айдынында сағат 19:00-де өтеді. Айнұр Бекжанқызы, Арман Артаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Теміртаулық тәртіп сақшылары үздік футболшылар атанды. Жыл сайын ұйымдастырылатын дәстүрлі аяқ доп турнирі биыл қос мерекеге қатар арналған. Тұңғыш президент күні мен ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай өткізілген жарысқа облыстық ішкі істер департаментінің қалалық және аймақтық бөлімшелерінен құралған командалар қатысты. Ілкімді шара дәстүрлі түрде жылда өткізетіндіктен полицей спортшылардың атағы да көпшілікке танымал болуда. Турнирдің салтанатты ашылу мерекесіне облыстық ішкі істер департаментінің орынбасары Ардақ Ынтықбаев қатысты. Полиция полковнигі елбасының халыққа үндеген жолдауларының маңызды бөлігі денсаулық екеніне тоқтала кетті. Бүгінде ішкі істер департаменті қызметкерлерінде салауатты өмір салты мен оның қағидасын ұстап бұлжытпай орындау қалыптасқан. Қоғамда халық бірлігі, бейбітшілік пен келісім нығайды. Мемлекеттік басқару жүйесінің жаңғырту бойынша жұмыстар атқарылды. Құқықтық реформалар жүргізілді. Халықтың әл-ауқаты, денсаулығы сонымен қатар спорт саласына көп көңіл аударып түбегейлі өзгерістер жүзеге асырылды. Елбасының бастаған міндеттер мен мақсаттарға Қарағанды облысының ішкі істер органдарының қызметкерлері алдағы уақытта да қоғам тәртіпті сақтауда азаматтардың конституциялық құқықтары мен бостандықтарын қорғауда өз қызметтерін абыроймен орындайтынына мен сенемін. Айта кету керек, мұндай сайыстар тәртіп сақшыларының спорттық шеберлік деңгейлерін көтеріп қана қоймай, басқаларға да үлгі болады. Ал жұмыстан тыс кезіндегі қарым-қатынас пен белсенді шаралар кәсіби дағдыны арттыруға көмек береді. Бұл турнирда біз енді мынау елбасының салауатты өмір салтын деген бағдарламасы бойынша бізде нақтылы өзіміз аптасына екі рет жаңағы футболмен айналысамыз. Бұл енді өзіміз үшін, өзіміздің денсаулығымыз үшін және де әрқашанда формада болу үшін қатысамыз. Дәстүрлі турнирдің қорытындысы бойынша Теміртау қалалық ішкі істер басқармасының шығыс полиция бөлімінен келген команда бірінші орынды қанжығасына байлады. Ал облыстық ішкі істер департаменті қызметкерлерінен жасақталған топ екінші орында місе тұтты. Үздік үштікті Қарағанды қалалық ішкі істер басқармасының Михайловка полиция бөлімшесінің спортшылары қорытындылады. Турнирдің барлық қатысушыларына құрмет грамоталары тапсырылып, жүлдегерлерге бағалы сыйлықтар табысталды. Меруерт Балкиева, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аптаның алғашқы күніне келіп түскен ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше, аман сау болыңыздар.